Мамырдың 12-сінде әлемде халықаралық медбикелер күні атап өтіледі. Мерекенің бұл күні тойлануы тегіннен емес. 12 мамырда ағылшын медбикесі Флоренс Найтингейл дүниеге келген. Ол Қырым соғысында өзі сияқты медбикелердің басын қосып, дүние жүзі бойынша тұңғыш санитарлар жасағын ұйымдастырған. Ақтөбеде Флоренстің 6000-нан астам ізбасары бар. Солардың бірі облыстық балалар ауруханасының медбикесі Юлия Абраева. Юлия Ақтөбе медицина колледжінің түлегі, биыл педиатрия қызметінің медбикесі келері арасында өткен облыстық байқауға қатысып, 16 маманның ішінен озып шықты. 2018 жылдың үздік медбикесі атанды. Мен медбике 10 жыл істеймін. Активский медицинский центр. Стим травматология бөлімі. Баланың қой, денсаулығы, көмектесеміз балдарға. Врачтың назначение істейміз, дәрігердің назначение істейміз. Бүгін Ақтөбедегі 130 медбикеге құрмет көрсетілді. Облыс әкімінің орынбасары Ербол Нұрғалиев еселі еңбегі үшін 6 адамға алғыс хат табыс етті. Бір қатарына қала әкімінің облыстық денсаулық сақтау басқармасы басшысының грамоталары табысталды. Қызыл Жартай қоғамының басшылығы да бір топ медбикеге алғысын білдірді. Медбике мамандығы біз өзімнің жаңа таңдаған мамандығым болғаннан кейін өзім құрметтеймін. Ауруларға жаңа өз мейірімімді төгіп, балаларға, конечно, оның ішінде балаларға өз мейірімімді төгіп, бүткіл жаңаға алғаш көмек көрсету және қасында болып, бізде кардиохирургия отделение болғаннан кейін жаңағы әбден больницадан шығып, операция жасап, шығып кеткенше солардың қасында мейірімімді төгіп, балдарға сондай жаңағы операциядан кейінгі жақсы көмектер көрсетіп шығарып саламыз. Кәсіби мереке қарсаңында денсаулық сақтау министрінен марапат алған жерлестеріміз бар. Ырғыз ауданындағы амбулаторлық бекеттің фельдшері Кенжебек Жәнібеков, нөмірі 3-ші қалалық емхананың химизаторы Гүлнар Мағаналина және медбикелігісті дамыту орталығы басшысының орынбасары Нұргүл Наурызбаева Астанадан денсаулық сақтау саласының үздігі төс белгісін тағып келді. Облыстық перинаталдық орталықтың акушері Ақбөбек Қабанбаева денсаулық сақтау саласының құрметті ардагері медалімен марапатталды. Ақтөбе облысында қазір 6000 үстінде орта буын қызметкерлері жұмыс жасайды. Негізінен мына көрсетіліп жатқан медициналық көмектің мына ауруханаларда, емханаларда басым көпшілігі осы орта буын қызметкерлерінің күшімен жүзеге асырылады. Облысымызда қазіргі таңда орта буын қызметкерлеріне тапшылық жоқ. Біздің мына медицина колледжінен шыққан түлектердің барлығы жылма-жыл осы толық біздің қажеттілігімізді жауып отыр. Зейнеткерлік жасқа шыққан адамдардың барлығы жылма-жыл сол толықтырылып отырады. Медбикелердің кәсіби дамуына зор көңіл бөлінеді. Бір жылдың ішінде 500-ден астам маман Астана, Алматы қалаларында, шетелдерде біліктіліктерін артырып келген. Облыстық денсаулық сақтау басқармасының басшысы бұл тәжірибені жалғастырамыз деп отыр. Медбикелердің әлеуметтік жағдайы да назарда. Облыста 5000-нан астам медицина қызметкері пәтер кезегінде тұр. Әрине, бізде үйге тұрғын үйге сұраныстар бар. Өткен жылы мына облыс әкімшілігі тарапынан үлкен қолдау жасалды. Біздер мына Марисев көшесіндегі арнайы үй берілді. Біздің 32 медицина қызметкерлері өткен жылы үймен қамтылды. Оның ішінде орта буын қызметкерлері де бар. Әрине, енді алдағы уақытта да қазір жоспарлар бар. Біздің медицина қызметкерлеріне арналған сол медицина қызметкерлері тұратын тұрғын үй салу бойынша қазір әкімшілікте сондай жұмыстар қарастырылып, шешу жолдары қарастырылып жатыр қазір. Гүлвира Сейтенова, Жасан Жұбай, Тәулік.